Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бүгін біз 3-ші сыныптың математикасының 105-ші сабақты өтетін боламыз. Бірден сабағымызды бастайық. Яғни, балалар, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы разрядтан аттамай 3 таңбалы санды 1 таңбалы санға жазбаша көбейту. Қазақ халқының ұлы ағартушылары. Сен 3 таңбалы санды 1 таңбалы санға көбейтесің дейді. Абай Құнанбаев, яғни балалар, бізде бірінші есеп. Абай Құнанбаев ұлы ақын, философ, ағартушы, аудармашы дейді. Абай мұрасы қазақ мәдениеті мен әдебиеті, әдеби тілінің дамуына үлкен ықпал жасады. Оның шығармалары басқа тілдерге аударылуы арқылы дүние жүзіне тарады. Абайға Қазақстанда және әлемнің көптеген қалаларында ескерткіштер қойылған. Өрнектерді мәнімен сәйкестендіріп, олардың қайда орналасқанын анықта дейді. Яғни балалар, бізде мына жерде астында өрнектер берілгене, қаланың атаулары мен өрнектер берілгене, осы мысалы 125 көбейтілген 2 дейді. Осының мәні қанша шығады? Соны біз мына жерде тұрған 5 ескерткішпен сәйкестендіруіміз керек екенбіз. Сонда қай ескерткіштің қай қалада орналасқанын біз анықтай алады екенбіз. Яғни балалар, біз былай жазамыз. Ресей Мәскеуде дейміз, 125 көбейтілген 2 деп тұр. Яғни 125-ті 2-ге көбейтсек бізде 250 деген сан шығады екен балалар. Яғни 250 деген сан бізде балалар екінші ескерткіште көрсетілген. Яғни Мәскеуде бізде екінші ескерткіш орналасқан екен. Қазақстан Алматы қаласында. Яғни 214 көбейтілген 2 дейді. Бұл бізде балалар 428-ге тең болады екен балалар. Яғни 428 саны бізде бірінші ескерткіште көрсетілген, яғни Алматы қаласында бірінші ескерткіш орналасқан екен. Келесі Венгрия, Будапешт. Бұл жерде балалар 235 көбейтілген 2 деген өрнек берілген. 235-ті 2-ге көбейтсек бізде 470 деген сан шығады екен. 470 саны бізде 5-ші ескерткіште көрсетіліп тұр. Яғни Будапештте бізде 5-ші ескерткіш орналасқан екен. Келесі Қазақстан Астанада 36 көбейтілген 2 дейді. 36-ны 2-ге көбейткенде бізде балалар 72 деген сан шығады екен. Яғни 72 саны бізде 3-ші ескерткіште көрсетілген. Яғни Астанада бізде 3-ші ескерткіш орналасқан екен балалар. Келесі Египет Каир қаласында. Яғни 323 көбейтілген 2 дейді. 323-ті 2-ге көбейткенде бізде балалар 646 деген сан шығады екен. 646 саны бізде 4-ші суретте көрсетілген. Яғни Каирда бізде 4-ші ескерткіш орналасқан екен балалар. Осылай дәптерімізге жазып қоямыз балалар. Келесі екінші есеп. Амалдардың орындалу ретін анықта. Оларды баған түрінде жаз және есепте дейді. Яғни балалар, бұл жерде бізде екі амалмен орындалатын есептер көрсетілген екен. Яғни бізде бірінші 800 азайтылған 223 көбейтілген 3 дейді. Бұл жерде бірінші балалар көбейту бірінші орындалады, одан кейін азайту амалы орындалады екен. Ал екіншісінде де бізде балалар бірінші көбейту амалы орындалады, одан кейін барып азайту амалы орындалады екен. Енді бірінші біз балалар біріншісін шығарып көрейік. Яғни 800 азайтылған 223 көбейтілген 3 дейді. Бірінші 223-ті 3-ке көбейтеміз. Яғни бірлікті біз бірліктің астына жазуымыз керек біз. 3-ті 3-ке көбейтеміз. Бірінші бірлікке көбейтіп аламыз. 3-ті 3-ке көбейткенде 9 шығады екен. 3-ті 2-ге көбейтеміз. Яғни ондыққа көбейтеміз. 3-ті 2-ге көбейткенде 6 шығады екен. 3-ті тағы да 100-дік 2-ге көбейткенде 6 шығады екен. Сонда 669-ға тең болады екен. Енді екінші амал бізде 800-ден азайту. Яғни 800-ден біз осы 669 деген санды азайтады екенбіз. Енді бұл жерде балалар 0-ден 9 азаймайды, сол себепті біз алдынан қарызға береміз. Мына жерге біз ең бірінші 0 санына береміз, ең бірінші 0 санына береміз. Одан кейін барып, осы жерде 10 болды, 10-нан 0-ге қарай береміз, сонда бұл жерде де 10 болды. Мына жерде бізде 9 қалды. 10-нан 9 азайтамыз, 1 қалады. Мына жерде 9 қалды дедік, 9-дан 6-ны азайтсақ 3 болады екен. Енді мына жерде бізде 8-де балалар біреуін 10-ға қарай қарызды бер жергенбіз. Сондықтан бұл жерде 7 қалды. 7-ден 6-ны азайтамыз, 1 болады. Сонда жауабы 131 шығады екен балалар. Келесі 444 көбейтілген 2 азайтылған 378. Енді бұл жерде балалар бірінші көбейту амалы орындалады дедік. Яғни 444-ті 2-ге көбейтеміз. 2-ні 4-ке көбейтеміз 8, 2-ні 4 бірлікке көбейттік. Одан кейін 2-ні 4 ондыққа көбейтеміз 8 шығады. 2-ні
төрт жүздікке көбейтем, сегіз шығады, яғни 888 болады екен. Енді осы екінші амалы 378-ді азайтамыз, 888-ден. Яғни 8-ден 8-ді азайтамыз, 0 болады. 8-ден 7-ні азайтамыз, 1 қалады. 8-ден 3-ті азайсақ, 5 қалады екен. Яғни жауабы 510 екен. Сонда мына өрнектің мәні 510-ға тең екен. Не балар, осылай жазып қоямыз. Келесі үшінші есеп, есепті шығар дейді. Балалар әдебиеті залынан дүйсенбі күні 112 оқырманның әр қайсы 3 кітаптан, ал сейсенбі күні 114 оқырманның әр қайсы 2 кітаптан алды. Оқырмандар 2 күнде барлығы қанша кітап алды дейді. Яғни балалар, бұл есепті шығару үшін біз бірінші берілген жазып алайық. 112 оқырман бірінші күні 112 оқырман 3 кітаптан алды. Екінші күні 114 оқырман 2 кітаптан алған, е? 2 кітап 2 күнде қанша кітап алды дейміз, е? Соның, яғни барлығы 2 күнде қанша кітап алғанын білуіміз керек біз. Ол үшін балалар, бізде бірінші күні қанша кітап алғанын білуіміз керек бізде. Яғни 112 оқырман 3 кітаптан алды деп тұр, е? Яғни 112-ні 3-ке көбейтеміз. 112-ні 3-ке көбейтсек, бізде болар 3-ті 2-ке көбейтеміз 6, 3-ті 1-ге көбейтеміз 3 болады, 3-ті тағы да 1 жүздікке көбейтеміз 3 шығады, 336 болады екен. Енді 114 оқырман 2 кітаптан алды деп тұр. Яғни 114-ті 2-ге көбейтеміз, 4-ті 2-ге көбейтеміз 8 болады, 2-ні 1-ге көбейтеміз 2 болады, 2-ні 1-ге, 2-ні 1 жүздікке көбейтеміз 2 болады. Сонда 228 болады екен. Яғни балалар, 112 көбейту 3 деп жазамыз. Қосылған, иә? Қосылған 2 күнді қосуымыз керек біз. 114 көбейтілген 2 дейміз, иә? Енді бізде бірінші күні 336 кітап шықты. Екінші күні 228 кітап шықты. Енді осы 2 күнді бір-біріне қосамыз, е? Енді 6-ны 8-ге қосамыз, 14 болады, 4-ті түсіп 1 ойда. 3-ке 2-ні қосамыз, 5. Ойдағы 1-мен 6 болады екен. 3-ке 2-ні қосамыз, 5 болады. Сонда жауабы 564 екен. Сонда бізде балар барлығы 2 күнде 564 кітап алды деп жазамыз, е? Шешуіне жазуды ұмытпаймыз, е? Балар, осылай шығады екен. Келесі төртінші есеп, есепті шығар деді бұл есепте де. Абайдың қара сөздері 184 беттен тұрады. Егер 12 күнде 4 беттен оқылған болса, оқылмаған қанша бет қалады дейді. Яғни бұл жерде де бірінші біз берілген жазып аламыз, е? Барлығы бізде қара сөздерде, Абайдың қара сөздерінде 184 бет бар екен, е? Ол 12 күнде 4 беттен оқыған екен, е? Оқыды 12 күнде 4 беттен деп жазамыз. Оқылмады қанша бет дейміз, е? Яғни бізге қанша беті оқылмағанын табуымыз керек біз, е, балалар. Енді бұл жерде балалар, шешуін жазу үшін біз бірінші оқыған бетін тауып алуымыз керек біз, е? Яғни 12 күнде ол 4 беттен оқыған екен. Сондықтан 12-ні біз көбейтеді екенбіз 4-ке. Сонда 12-ні 4-ке көбейткенде бізде 48 бет шығады екен. 48 бет оқыған болып шығады. Енді бізде барлығы 184 бет бар, е? Сол 184 беттен біз оқылған, яғни 48 бетті азайтамыз. 184-тен 48-ді азайтсақ, 136 бет қалады екен. Сонда оқылмаған беті бізде 136 бет екен, е? Яғни жауабына 136 бет оқылмады деп жазамыз. Келесі бізде 5-ші есеп. А есебі. Балаларға арналған 2 кітапқа 600 теңге төленді. Осындай 3 кітапқа қанша теңге төлеу қажет дейді. Бұл жерде де бірінші біз балалар берілген жазамыз, е? 2 кітап 600 теңге дейміз, 3 кітап қанша теңге дейміз, е? Енді бұл жерде біз бірінші бір кітаптың бағасын тауып алуымыз керек бізде. Ол үшін біз балалар мына 600 теңгені, яғни бізде 2 кітап 600 теңге тұрады, е? Ал бір кітаптың бағасын білу үшін біз осы 600 теңгені мына 2 кітапқа бөлеміз, е? Сонда 600 теңгені 2-ге бөлсек 300 теңге шығады екен. Сонда бізде бір кітаптың бағасы 300 теңге болады, е, балалар. Енді бір 3 кітаптың бағасын білу үшін біз осы 300 теңгені 3 кітапқа көбейтеміз, е? Сонда 300-ді 3-ке көбейтсек бізде 900 теңге шығады екен, е? Сонда жауабында бізде балалар 3 кітапқа 900 теңге төлеу қажет деп жазамыз, балалар. Енді әй есеп бізде балалар берілген есепке кері есеп құрастырып оны шығар дейді. Яғни балалар осы әй есебіне біз кері есеп құрастыруымыз керек екен. Мысалға берілгеніне біз 3 кітап
900 теңге дейміз, иә? Ал екі кітап қанша теңге деп жасасақ болады, иә? Әртүрлі жасауға болады. Мен осылай жасадым. Яғни бұл жерде біз екі кітапқа қанша теңге төлеу керек екен білу үшін біз мына 900 теңгені үш кітапқа бөлеміз, иә? Тура ай есебіндегідей. 900-ді біз үшке бөлетін болсақ 300 теңге шығады екен. Сонда бір кітапқа 300 теңге төлейді екенбіз, иә? Енді 300 теңгені біз екі кітапқа көбейтеміз, иә? Сонда 600 теңге шығады. Яғни екі кітапқа 600 теңге төлеу қажет деп біз жауабына жазады екенбіз, балалар. Келесі алтыншы есеп, өрнектер бойынша есептер құрастырып, оларды шығар дейді. Яғни балалар, бізде А және А есептер берілген, сол бойынша біздер есеп құрастырып, оларды шығаруымыз керек бізде. Мысалға балалар, А есебінде берілгеніне сызғыш 2 данадан 123 теңгеден дейміз, 2 дана 123 теңгеден алынды. Өшіргіш 240 теңге дейміз. Барлығы қанша теңге болды дейміз. Енді бұл жерде балалар, біз бірінші сызғыштың бағасын, яғни құнын біліп алуымыз керек біз, иә? Яғни 123-ті ол үшін біз 2-ге көбейтеміз. 123-ті 2-ге көбейсек, бізде 246 теңге шығады екен, балалар. Енді осы 246-ға біз өшіргіштің бағасын қосамыз, иә? Яғни 246 қосу 240 болады. Сонда бізде балалар 486 теңгеге тең болады екен, иә? Немесе осы есептің барлығын қосып, біз былай жасай салсақ болады. 123 көбейтілген 2 қосылған 240 тең, сонда бізде 486 теңге болады екен. Барлығының құны 486 теңге деп жазсақ болады. Келесі әй есебінде 500 азайтылған 32 көбейтілген 3 дейді. Бұл жерде бізде балар, мысалға, барлығы 500 теңге бар дейміз, иә? Яғни, мысалы, сыныптасының қолында барлығы 500 теңге бар, иә? Ол қалам алды, яғни 3 дана 32 теңгеден 3 қалам алды, иә? Қалды, ода қанша теңге дейміз? Енді бұл жерде балар, бірінші 32 теңгені 3 дана қаламға көбейтеміз, иә? Сонда бізде қаламның құны шығады. 32-ні 3-ке көбейтсек, бізде 96 теңге шығады екен. Енді осы 96 теңгеден, яғни 96 теңгені біз 500 теңгеден азайтамыз. 500-ден 96-ны азайтқанда бізде 404 теңге қалады екен. Немесе барлығын қосып, біз дәл мына өрнек сияқты жасақ болады екен, балалар. 500 азайтылған 32 көбейтілген 3 тең, сонда бізде 404 теңге дейміз, иә? Яғни қалды 404 теңге деп осылай есеп құрастырсақ болады. Келесі жетінші есеп, амалдардың орындалу ретін анықта, оларды баған түрінде жаз және есепте дейді, иә? Енді бұл жерде балалар, бізде екі амалмен, үш амалмен орындалатын есептер берілген, сол есептерді біз баған түрінде жазып шығаруымыз керек біз. Яғни біріншісі бізде балалар, 900 азайтылған 103 көбейтілген 2 қосылған 170 дейді, иә? Бірінші бізде балалар көбейту амалы орындалады, иә? Одан кейін барып азайту амалы екінші орындалады екен. Үшінші қосу амалын орындайды екенбіз, балалар. Яғни бірінші 103-ті 2-ге көбейтеміз, иә? 2-ні 3-ке көбейтеміз 6, 2-ні 0-ге көбейтеміз 0, 2-ні 1-ге көбейтсек 2 болады, яғни 206-ға тең болады екен. Енді екінші бізде 900 азайту, иә? 900 азайту 206 болады, иә? 206-ны азайтамыз. Енді бұл жерде 0-ден 6 азаймайды, сол себепті 9-дан біз қарызға береміз, иә, 10-ға қарай. Сонда 10-нан мына жерде 10 болды, 10-нан 6 азайтамыз, 4 қалды, иә? Енді мына жерде бізде жаңа 10-ға қарай біреуін беріп жіберген болатынбыз, сонда мына жерде 9 қалды, иә? 9-дан 0-ді азайтсақ 9 болады екен. Мында бізде 9-дың орнында бізде 8 қалды, иә? Себебі 10-ға қарай біреуін қарызға беріп жібергенбіз. 8-ден 2-ні азайтамыз, 6 болады. Сонда 694-ке тең екен. Енді келесі біз балар, үшінші амал мына қосу амалы, иә? Яғни 694-ке осы 170-ті қосады екенбіз, балалар. 4-ке 0-ді қосамыз 4 болады, 9-ға 7-ні қосамыз 16, 6-сы түсіп 1-і ойда қалады, иә? 6-ға 1-ді қосамыз 7, ойдағы 1 мен 8 шығады екен. Сонда бұл өрнектің мәні 864-ке тең болады екен, балалар. Келесі екіншісі бізде балалар, 210 қосылған 221 көбейтілген 2 азайтылған 303 дейді. Бұл жерде балалар, бірінші көбейту амалын орындаймыз, одан кейін екінші қосу амалын орындаймыз, үшінші азайту амалын орындайды екенбіз, балалар. Яғни 221-ді 2-ге көбейтеміз бірінші, 2-ні 1-ге көбейтеміз 2,
Екіні екіге көбейтеміз 4, екіні жүзді екіге көбейтеміз 4 шығады. 442 болады екен. Енді 210-ға осы 442 санын қосамыз, екінші амал болады. 0-ге 2-ні қосамыз 2 болады, 1-ге 4-ті қосамыз 5, 2-ге 4-ті қоссақ 6 болады. 652 шығады екен. Енді үшінші амал бізде 652 санынан осы мына 303-ті азайтамыз. Яғни 2-ден 3 азаймайды бұл жерде, сондықтан алдындағы 5-тен біз қарызға береміз. Яғни мына жерде 12 болды. 12-ден 3-ті азайтсақ 9 қалады екен балалар. Мына жерде бізде енді 4 қалды. 4-тен 0-ді азайтамыз 4 болады. 6-дан 3-ті азайтсақ 3 болады. Яғни жауабы 349. Өрнектің мәні 349-ға тең екен балалар. Үшіншісі бізде балар 121 көбейтілген 4 қосылған 298. Бұл жерде балар бұл есеп екі амалмен шығарылады. Бірінші бізде көбейту, одан кейін қосу амалы орындалады екен. Яғни 121-ді бірінші 4-ке көбейтеміз. 4-ті 1-ге көбейтеміз 4 болады, 4-ті 2-ге көбейтеміз 8, 4-ті 1-ге көбейтеміз 4 болады. Сонда 484 шықты. Осы 484-ке біз енді мына екінші амал 298-ді қосамыз. 4-ке 8-ді қосамыз 12, 2-сі түсіп, 1-і ойда қалады. 8-ге 9-ді қосамыз 17, ойдағы 1 мен 18 болады. 8-ге түсіп, тағы да 1-і ойда қалады екен. 4-ке 2-ні қосамыз 6, ойдағы 1 мен 7 болады екен. Сонда 782 шығады екен. Сонда бізде өрнектің мәні 782-ге тең екен. Келесі 4-шісі бізде 910 азайтылған 232 көбейтілген 3 қосылған 119 дейді. Бұл бізде 3 амалмен шығарылады балалар. Бірінші көбейту орындалады, одан кейін екінші азайту амалы орындалады, үшінші қосу амалы орындалады екен балалар. Яғни 232-ні бірінші 3-ке көбейтіп алайық. 3-ті 2-ге көбейтеміз 6 болады, 3-ті 10-дық 3-ке көбейтеміз 9 болады, 3-ті 100-дік 2-ке көбейтеміз 6 шығады. Сонда 696-ға тең болады екен. Енді осы 696 санын біз 910-нан азайтамыз. Бұл бізде екінші амалға жатады екен. Яғни 910 азайтылған 696 деп баған түрінде жазып аламыз. Мына жерде бізде 0-ден 6 азаймайды, сол себепті 1-ден алдындағы саннан біз қарызға береміз. Сонда бізде мына жерде 10 болды, 10-нан 6-ны азайтсақ 4 болады. Енді мына жерде 0 қалды, 0-ден 9 азаймайды, сол себепті алдындағы саннан тағы да қарызға береміз. 10 болды, 10-нан 9 азайтқанда 1 қалды. Мына жерде қарызға біреуін беріп жібердік, 8 қалды, 8-ден 6-ны азайтамыз 2 болады. Сонда 214 шығады екен. Енді осы 3-ші амал 214-ке мына 119 деген санды қосады екенбіз. Бұл бізде 3-ші амал екен. 4-ке 9-ды қосамыз 13, 3-ші түсіп, 1-і ойда қалады. 1-ге 1-ді қосамыз 2 болады, ойдағы 1 мен 3 шығады екен. 2-ке 1-ді қосамыз 3 шығады. Сонда жауабы 333-ке тең екен. Өрнектің мәні 333 деп жазып қоямыз балалар. Келесі 5-шісі бізде балалар 120 қосу 331 көбейтілген 2 дейді. Бұл жерде балалар бірінші амал көбейту амалы, яғни бізде бірінші көбейту амалын орындайды екенбіз. Екінші бізде қосу амалы орындалады балалар. Яғни бірінші 331-ді 2-ге көбейтіп аламыз. 2-ні 1-ге көбейтеміз 2 болады, 2-ні 3-ке көбейтеміз 6, 2-ні 3-ке, яғни 300-ке көбейтеміз 6 шығады екен балалар. Сонда 662-ге тең болады екен. Енді осы 662 деген санды біз 120-ға қосамыз. Яғни 120-ға қосқанда бізде 0-ді 2-ге қосамыз 2, 2-ге 6-ны қосамыз 8, 1-ге 6-ны қосамыз 7 шығады екен. Сонда 782-ге тең. Яғни өрнектің мәні 782 деп жазып қоямыз. 6-шысы бізде балар 3 амалмен шығатын есеп екен. Біріншісі бізде көбейту амалы орындалады, одан кейін екінші ең бірінші тұрған азайту амалы орындалады, одан кейін барып үшінші екінші азайту амалы орындалады екен балалар. Яғни 241-ді 2-ге бірінші көбейтіп аламыз. 2-ні 1-ге көбейтсек 2, 2-ні 4-ке көбейтеміз 8, 2-ні 2-ге көбейтеміз 4. Сонда 482-ге тең болады екен. Енді бізде екінші 920-дан азайту керек. Яғни 920-дан біз осы 482 деген санды азайтамыз. 0-ден 2 азаймайды, сондықтан алдындағы саннан қарызға береміз. Яғни 10 болды, 10-дан 2-ні азайтсақ 8 болады. Мына жерде 1 қалды, 1-ден 8-ді азайта алмаймыз. Сол себепті алдынан тағы да қарызға береміз. Мұнда бұл жерде енді бізде 11 болды, 11-ден 8-ді азайтамыз 3 болады екен.
Мына жерде бізде 9-ды 8 қалды, себебі 10-ға қарай қарызға біреуін беріп жібердік. 8-ден 4-ді айтқанда 4 қалады екен, яғни 438-ге тең болды. Енді үшінші амал бізде екінші азайту, яғни азайтамыз 169-ды. Мына 169 деген санды азайтамыз. 438-ден 169 азайтқанда бізде болар 8-ден 9 азаймайды, сол себепті алдындағы санын қарызға береміз. 18-ден 9 азайтқанда бізде 9 қалады екен. Енді мына жерде бізде екі саны тұр, екі санынан біз алтыны азайта алмаймыз, себебі екі бізде кішкентай, алтыдан. Сол себепті алдынан қарызға біреуін береміз. Мына жерде 12 болды, алтыдан азайтамыз. 12-ден алтыны азайтқанда бізде 6 қалады екен. Мұнда бізде 3 қалды, біреуін қарызға беріп жүргенбіз. 3-тен 1-ді азайтқанда 2 қалады екен. Сонда жауабы 269 шықты. Өрнектің мәні сонда 269-ға тең болады екен, балалар. Осылай балалар дәптерімізге жазып аламыз. Келесі бізде 8-ші есеп көрсетілген өлшем бірліктеріне өрнекте дейді. Яғни 2 центнер 60 килограммды біз килограммға өрнектеп, яғни 2 центнер 6 килограммды килограммға өрнектеп солай-солай жазуымыз керекпіз. Яғни балалар, бірінші 2 центнер 60 килограмм, 1 центнер бізде 100 килограммға тең болады, ал 2 центнер 200 килограмм, оған біз 60 килограммды қоссақ 260 килограмм болады екен балалар. Келесі, 2 центнер 6 килограмм, бұл бізде 206 килограммға тең. 520 килограмм қанша центнер неше килограмм дейді? Яғни бұл бізде 500 дегеніміз бізде 5 центнер болады, яғни 20 килограмм дейміз. 98 дециметрде бізде балар 9 метр 8 дециметр бар екен. Келесі, 2 сағат 2 минут. Бұл бізде балар, 1 сағатты бізде 60 минут бар, 2 сағатта 120 минут бар. Оған 2 минутты қосамыз, 122 минут болады екен. Келесі, 3 сағат 4 минут дейді. Бұл жерде бізде балар, 3 сағат 4 минут 184 минутқа тең екен. Келесі, 7 сағат 30 минут, ол бізде 450 минутқа тең екен. Енді 3 метр дегеніміз бізде балар 30 дециметр болады, немесе 300 сантиметрге тең екен. Осылай дәптерімізге жазып аламыз балалар. Келесі 9-ші есеп, бірінші суретке мұқият қара дейді. Екінші суреттегі таразының бос табағына қанша алмұрт салу қажет дейді балалар. Енді бұл жерде балар, бұл есепті шығару үшін біз не істейміз? Мына жаққа бірінші таразыға қарайық. Бірінші таразының бірінші табағында бізде 4 алма тұр, 4 алма тұр, және де 1 алмұрт тұр, 4 алма 1 алмұрт тұр. Ал екінші табағында бізде 2 алмұрт 2 алма тұр, яғни балар, бұл жерде 4 алмаға 2 алманы қоссақ 6 алма болады, ал 1 алмаға 2 алмұртты қоссақ 3 алмұрт болады. Яғни бұл жерде біз нені білеміз? 6 алма бізде 3 алмұртқа тең деген сөз екен. Ал бізге сұрап тұр, 6 алма неше алмұртқа тең болып тұр. Енді бұл жерде балар, былай шығарсақ болады. 2 алма бізде 1 алмұртқа тең десек болады. Иә, 2 алма 1 алмұртқа тең екен. Себебі бұл жерде 6 алма бар. 6 алманы 3-ке бөлсек бізде 2 шығады. Яғни 2 алма бізде 1 алмұртқа тең деген сөз. Енді бұл жерде балар, алтыны біз 2-ге бөлеміз, сонда 3 шығады, сонда бізде 6 алма, мына жердегі 6 алма 3 алмұртқа тең болады екен. Бізде, яғни мына жаққа біз 3 алмұрт салуымыз қажет екен. Осылай есепті шығарады екенбіз балалар. Балалар, сонымен қатар біздің арнамыздан ТЖБ-ПЖБ-ның жауаптарын таба аласыңдар. Сол себепті подписация батырмасын басып, қоңыраушаны басып кетіңдер. Осымен балалар, біздің бүгінгі сабағымыз аяқталды. Міндетті түрде подписация батырмасын басуды ұмытпаңдар. Біздің арнамызда балалар математикадан басқа сондай-ақ қазақ тілі және орыс тілі сабақтарын таба аласыңдар. Толықтай жауаптары біздің арнамызда көрсетіліп тұрады. Келесі кездескенше сау болыңдар. Сендерге сабақта тек қана сәттілік тілеймін.